Бұл қысқы чемпионат. Жарыс 16-17 жастағы волейболшылардың арасында өтіп жатыр. 6 күнге созыған доданың бүгін финалы. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен 10 команда жиналған. Ортада Астана мен Алматы қалаларының волейболшылары бақ сынауда. Бірінші периодта алматылықтардың айы оңынан туды. Ал қазір екінші кезеңге куә болып отырмыз. Есеп әзірге 8-10. Астаналықтар алда келе жатыр. Сол қарқынмен бұл кезең 25-23 есебімен аяқталды. Алда әлі 3 период бар. Одан кейін өзге қалалардың волейболшылары таласқа түсет. Астана мен Алматы командаларының волейболшылары қола жүлдеге таласып жатыр. Ойын қызу өтуде. Спортшылар жақсы дайындалып келген. Бұл кездесуде алматылықтардың асығы алшысынан түсті. Осылайша қолаға оңтүстік астаналықтар қол жеткізді. Ал кубок үшін Жетісу мен Түркістан облысының волейболшылары таласқа түсті. Гүлден Сембаева, Ринат Шамшудинов, МТРК.